Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге артикуляциялық жаттығулар туралы айтатын боламын. Оның ішінде біз сіздермен бірге ерінге арналған жаттығуларды жасайтын боламыз. Достар, егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең бірінші кезекте достар, мен сіздерге ең оңай жаттығу түрін көрсетемін. Бұл жаттығу бізде ерінге арналған, және де бұл жаттығуды негізі бір жастағы балалар немесе бір жасқа тіпті толмаған балалардың өзі де жасай алады. Ең алдымен еріндерді босатып аламыз, одан кейін екі ерінді астыңғы және үстіңгі ерінді қосып, өте күлкілі жаттығулардың бірі, бірақтан да осы жаттығуды жасау арқылы сіздер еріндеріңізді жаттықтыра аласыздар, және де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал бізде келесі жаттығу, бізде екінші жаттығу. Бұл жаттығуда біз тілімізді жаттықтырамыз. Ең алдымен тілімізді жоғарғы ерінге, жоғарғы тісімізге қарай көтереміз, бірақтан да ерінді бірінші сыртқа шығарып, одан кейін жоғарғы тіске қарай көтереміз, бағыттаймыз, яғни жоғары тісімізге, бірақ тіске тимеу керек. Осылайша біз тілімізді 10-15 минут көлемінде сол қалыпта ұстап тұрамыз. Ең алдымен тілімізді сыртқа шығарайық. Достар, тілімізді ауыз қуыстан сыртқа шығарған күйде және жоғарғы тісімізге қарай бағыттап, бірақ тіске тигізбей 10-15 секунд көлемінде ұстап тұруымыз керек. Сол кезде біздің жағымыз да ауырып, ерніміз де, тіліміз де кішкене болсын ауырсынуды сезінеді. Бірақтан да бұл біздің ерін бұлшықеттерімізге өте пайдасын тигізетін жаттығу. Достар, біз алдыңғы видеоларда дәл осыған ұқсас жаттығуды жасадық, бірақ ол жерде біз тілімізді ауыз қуысының ішінде оңға және солға ұртымызға қарай ұрғылап жасайтын жаттығу түрін жасаған едік. Жолы біз сіздермен бірге тілімізді сыртқа қарай шығарып, оны оңға және солға қарай ұрғылап жасайтын боламыз. Достар, бұл жаттығуда біз сіздермен тілімізді сыртқа шығарып жасайтын боламыз. Олай болса, бірге жасап көрейік. Ең алдымен тілімізді сыртқа шығарамыз және оны оңға және солға қарай ұрғылаймыз. Міне осылай достар жасайтын боласыздар. Ал осымен достар, бүгінгі видео аяқталды. Егер де видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.